Премьер-министр Олжас Бектенов жұмыс сапармен Өзбекстан республикасына барды. Сапар барысында үкімет басшысы Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёевпен кездесті. Жиында бауырлас елдердің ынтымақтастығы сөз болып, стратегиялық әріптестікті нығайту жолдар талқыланды. Олжас Бектенов Өзбекстан премьер-министрі Абдулла Ариповпен де кездесіп, өнеркәсіп саласындағы елеулі прогрестер жөнінде пікір алмасты. Былтыр Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы тауар айналымы 4,5 миллиард доллардан асқан. Біздің мемлекеттеріміздің басшылары, құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев пен құрметті Шавкат Мираманович Мирзиёев елдеріміз арасындағы одақтастық пен стратегиялық әріптестікті дамытуға ерекше мән береді. Бүгінгі кездесу біздің көп жоспарлы күн тәртібіміздің өзекті мәселелерін талқылауға және перспективалық бағыттарды белгілеуге жақсы мүмкіндік беріп отыр. Біздің басты мақсатымыз президенттер қойған міндеттерді толық жүзеге асыру.